Қазақстан өз тәуелсіздігін жариялаған сәтте біздің еліміздің аумағында көптеген әскери бөлімдер, базалар, әскери зерттеу объектілері мен полигондар орналасты. The Military Balance 1995 шетелдік әскери аналитикалық баспасының хабарлауынша, Қазақстан қарулы күштері 1991-1992 жылдары кем дегенде 2700-ден астам танкі және 2500-нан аса сауытты тасымалдағыш көліктерді 7000-ға жуық артиллериялық қондырғыға елгеткен 200 000 адамдық үлкен қарулы құрылым болыпты. Әрине, бұл сандар сол кездегі қарулы күштеріміздің қолында қалған кеңестік мұраның жалпы масштабын дәлме-дәл көрсете алмас. Алайда осы деректемелерге қарап, Қазақстан әскері Орталық Азиядағы ең қуатты арсеналға ие болғанын біле аламыз. Әуе қорғаныс күштерінде бірнеше жүздеген кеңестік 3-ші буындағы МиГ-23, МиГ-25, МиГ-21 жойғыштары және де 4-ші буындағы бірнеше ондаған МиГ-31, МиГ-29 жойғыш ұшақтары әрі 100 шақты МиГ-27, Су-24, Су-17 жойғыш бомбалағыштары, 40 шақты Ми-24 шабуылдаушы тікұшақтары, 100-200-дей Ми-8, Ми-6, Ми-26, Ми-2 тасымалдаушы тікұшақтары болды. Бұлардан басқа транспорттық авиацияның да әуе машиналары Қазақстанның әуе күштерінің қатарын толықтырды. Әуе техникаларынан басқа өзіміз ұшпаймыз, өзгені де ұшырмаймыз деп ұрандататын әуе қорғаныс күштерінде де жүздеген С-125, С-75, С-200 зениттік зымыран кешендері мен жауынгерлік әуе қорғаныс күштерінде көптеген Круг, Куб, Аса, Стрела 10 секілді зениттік зымыран кешендері қызмет етті. Тәуелсіздік алғаннан соң Қазақстан, Ресей, АҚШ, Украинадан кейінгі 4-ші алпауыт ядролық арсеналға ие болды. Алайда сол уақыттағы экономикалық жағдайға байланысты Лиссабон келісімі бойынша ядролық арсенал Ресейге берілді. Оның есесіне біздің қарулы күштер 14 Су-27, 21 МиГ-29, 24 Л-39 Альбатрос, 14 Су-25 бас аяғы 73 әскери ұшақты алды. Осыдан басқа батыс елдерінен экономикалық көмек пен инвестиция легі ағыла бастады. 1998-1999 жылдары Ресей Федерациясынан С-300 зениттік зымыран кешендері, Ил-76 ұшақтары және де Су-27 ұшақтарының тағы да бір партиясы Байқоңыр ғарыш айлағының қайтарымы ретінде Қазақстанға берілді. 2000-ші жылдардың басында 20 шақты Ми-17 тікұшақтары, БТР-80А, БПМ-97 машиналар секілді басқа да қару-жарақтар жеткізілсе, 2007-ші жылдары Израильден бас аяғы 150-180 миллион долларға артиллериялық кешендер, барлаушы, ұшқышсыз ұшу аппараттары сатып алынды. 2010-шы жылы Кадекс көрмесі ашылды. Көрме барысында шетелдің әскери компаниялары Қазақстанға өзінің продукцияларын ұсына бастады. Соңғы 10 жылда осы көрменің барысында Испания мен Германиядан радиоэлектрондық күрес құралдары, тасымалдаушы ұшақтар мен тікұшақтар және де Франциядан заманауи алыс қашықтыққа арналған әуе радарлары алынды. Олардың біраз бөлігі Қазақстанда құрастырылуда. 2015 жылдары Қазақстан өз тарихында алғаш рет майдан ұшақтарын өз қаражатына сатып ала бастады. 2015-2020 жылдары Қазақстан Ресейден бас аяғы 20 Су-30 СМ жойғыштарын, 12 Ми-35 М шабуылдаушы тікұшақтарын, 6 Ми-171 тікұшақтарын сатып алды. Әрине, осы уақытқа дейін Қазақстан тарапы бірнеше ондаған Ми-17 В-5 тікұшақтарын 2000-ші жылдары сатып алған болатын. Коронадағдарыс салдарынан қайта қарулану кезеңі шамалы болса да бәсеңдеді. Алайда 2022 жылдан бастап қарулы күштеріміз айтылған әуе машиналарының жаңа партияларын алуын жалғастырмақ. Тіпті Алматы қаласында Ми-71 тікұшақтарын лицензия бойынша құрастыруы да бек мүмкін. Осыған қарап Ми-71 тікұшақтары Ми-8 тікұшақтарының орнын 2030-ға дейін толық алмастыруы мүмкін деген болжам да бар. Ал Су-30 СМ жойғыштары 2030 жылға қарай Қазақстанның басты ұрыс көлігіне айналады. МиГ-29, Су-27, МиГ-31 жойғыштарының барлығы дерлік Су-30 СМ-дермен алмастырылмақ.
Batıs Europa'dan A400M transportlı uşaqlarının 2-üne tapsırıs berildi. Odan bölek C-295 uşaqlarının satıp alu prosesi jandanıbu da mümkün. Türkiye men Kıtay'dan Anka men Winglong Mail sanatındağı soqqı beruşi aparatlar satıp alındı. İzrail men birlese otırıp Skylark OneLex barlaushi dronları lisenziya men kurastırılıda. Otanlıq önertapqıştar şağala barlaushi dronan sätte jasap, 2022 yılı soqqı beruşi Kazakstandık dron kamikadzenin sınaqtarın bastamaq. Әуе қорғаныс күштері үшін Ресей Федерациясынан Бук М2, Тор М2К орта және жақын қашықтыққа арналған зениттік зымыран кешендері сатып алынуда. Беларусь Республикасынан РАСА РБМ төмен биіктіктегі әуе нысандарын анықтауға арналған әуе радарлары мен дрондарға қарсы радиоэлектрондық ұрыс құралдары сатып алынды. Отандық гранит кешенінің қауқары мен S-300PS зениттік зымыран кешендері Қазақстанның өзінде жөндеу жұмыстарынан өтіп, шамалы болса да модернизацияланды. Құрлық әскерлері түркиялық Арма 8-8, оңтүстік африкалық Эмбомбе 8-8 сауытты тасымалдағыштарын 6 ай бойы сынап көрді. Қорытынды нәтиже әлі шықпады, бірақ арнайы жасақ өкілдері Қазақстан Paramount Engineering-тен Барыс 6-6 немесе Эмбомбе 6-6 сауытты тасымалдағыштарының бірнеше данасына тапсырыс берді. Артиллериялық құрылымдар үшін БМ-21 Қазград реактивті артиллериялық кешені сынақтан өтіп жатыр. Бірақ кейбір дерек көздер Қазградты да сынға алуда. Қазградтың сапалы немесе сапасыз өнім екендігін уақыт өте келе көре жатармыз. Қорғаныс министрлігінің әскери техникалық саясат бөлімінің директоры Руслан Олжабаевтың караван бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында Қазақстан қарулы күштері зымырандық, лазерлік, электромагниттік жаңа қару түрлеріне мұқтаж екендігін тілге тиек етті. Сонымен қоса теңіз әскери күштерінің басшылығы Каспий акваториясында көршілес елдердің жүздеген шақырымға ұшатын кемеге қарсы қанатты зымырандарымен қаруланып жатқанына аса мән беруде. Бұл дегеніміз жақын болашақта қарулы күштеріміз жаңа зымыранды соғыс кемелерімен алыс қашықтыққа ұшатын жаңа зымыран кешендерін сатып алуы мүмкін екендігін білдіреді. 2022-2023 жылдардан бастап Қазақстан қарулы күштерінде резервтегі әскери борышты өтеу жүйесі ендіріледі. 28 жасқа толдым, военкоматтан құтылдым деп тойлап жүрген сұп-сұр бойдақ мырзаларымызды алда біраз қызықтар күтіп тұр. Бұл жобаның төркіні Украинадағы қақтығыстан басталады. Соғыс басталған кезде Украинада сол кезде әскерді мобилизациялануда біраз қиындықтар көрді. Осының алдын алу үшін резервтегі қызмет мәселесін шешу барысында бірқатар іс-қимылдар жүргізілуде. Қорғаныс министрлігі жалғыз Украинадан ғана емес, Сирия мен Қарабақтағы соғыстың сабақтарын да жадында ұстауда. Қарабақ қақтығысынан кейін ұшқышсыз ұшу аппараттарымен күресу мен ұшу аппараттарымен соққы беру мақсатында жаңа іс-қимылдар жүргізілуде. Сириядағы қақтығыстан кейін танк әскерлерінде сақ қорғаны үңгір шоқпар секілді жаңа тактикалық маневрлер қолданыла бастады. Әскери әуе күштері жол трассаларына қонып, жау әскерлері авиабазалар жойғанда қалай іс-әрекет ететінін көрсетуде. Әуе қорғаныс күштері баллистикалық қанатты зымырандарға қарсы күрес жүргізу шараларын шыңдап жатыр. Осылардың барлығы әлемде болып жатқан қақтығыстарды зерттеудің жемісі. Сіздермен болған Ақсұңқар әскери танымдық арнасы. Сау саламат болыңыздар. Тәуелсіздік мейрамы құтты бола берсін.